Жалпы тіл үйрену жақсы ғой, дегенмен кейде бір жалықтырып жіберетіні бар. Енді Абай атамыздың керемет сөзі бар, қанша тіл білсең, сонша адамсың дейді. Бұл енді қазіргі уақытта трендке айналған сөз деп толық сеніммен айта аламын. Бұл Ел арнаның подкасты біз, ендеше біз бастайық. Қалайсыздар, көңіл-күй қалай? Бүгін тіл үйренудің төте жолдарын, тіл үйренудің тиімді жолдарын айтамыз ба, Ердана? Сетек-сетек еткені көпшілік үйреніп келе жатып, шабытымның жоғалып кететіні, тәртіпке келе алмаймын деген секілді сылтауларды айтады. Жақында контент түсіріп бастаған кезде жекемен жазып жатқан кісілер де болды. Қанша үйренсем де, әсіресе жасым келгеннен кейін, 30-дан асқаннан кейін бұл нәрсе маған мүмкін емес дүние болып бара жатыр дейді. Мен бәріне айтамын, жоқ, бұл тек қана сылтау ғана. Өйткені адамға қажеттілік болса, сол тілге немесе сол тілге қатысты бір дүниеге махаббаты болса, онда жас та, уақыт та, ештеңе де сылтау болмайды. Қанша тіл білесіз? Менде қоржынымда қолданыста 5 тіл бар. 5 тіл. Қазақ тілі, ана тіліңіз. Қазақ, орыс, ағылшыннан қоса, жапон, француз тілдері. Қалған кең қолданысқа қоспағаннан кейін қытай тілін қоспай отырмын. Қазіргі түрде неміс тілін үйреніп жатырмын. Өйткені бір қажеттілік бар, енді оқып не үшін қажет екенін кейінірек айтармыз. Егер қытай тілін және неміс тілін қоссақ 7 тіл болады сіздің қоржыныңызда. 7 тіл өте жақсы, өте тамаша. Әйгерім, сіз? 3. Үш тіл. Қазақ, орысша, ағылшынша. Ердос. Біздің де қоржын кішкене жеңіл болып тұр қазір. Онда 7-8 тіл емес, бірақ 4 тілде сөйлеймін, ойымды жеткіземін. Басқа тілдерде кішкене-кішкене сөйлесе аламын. 4 тіл ол қазақ тілі, ана тілі. Қазақ, орыс тілімен. Ағылшын. Енді міндетті түрде ағылшын. Араб ағылшын тілдері. Араб ағылшынды қосымша білесіз. Жақсы. Ал кеттік. Біздің елімізде жалпы тіл үйренем деген азаматтардың саны көп пе, және шамамен жас ерекшелігі қандай, және бізге не үшін керек тіл үйрену? Және мен үнемі айтамын, екінің бірінен, екі адам біреуінен келіп сұрасаң, ағылшын тілі сізге керек пе, үйренуге ниет бар ма десең, иә, үйренгім келеді, қажет деп айтады. Қажет болмаса да қызығады, үйренуге ниеті бар. Сол үшін өте үлкен сұранысқа ие деп ойлаймын. Жалпы шет тілдерін білу, ағылшын тілінен бастап ары қарай. Әгер мектеп үшін дедіңіз, иә, жаңа мен жауап берейін. Ағылшын тілін қазіргі заманда жалпы адамдарда технология дамуы бастағаннан бері бізде есте сақтау қабілетіміз деградацияға кетіп барады. Өте қатты. Иә, мысалы бұрынғы замандарда телефон жоқ кезде домашний телефон ғана болды ғой. Мен өзім есімде класстағы балалардың телефондарының бәрін жатқа білетінбіз. Иә, туған күндерін жатқа білетінмін. Ал қазір вообще менде телефонда бәрі сақталып тұр, сондықтан мен қажет жоқ маған сақтауға. Туған туыстың көзін туған күнін іздеп жүреміз, қай күн ниет деген сияқты. Мүлдем есте ештеме сақтамаймыз қазір, байқасаңыздар. Ал тіл үйрену ол бізде сол еске сақтау қабілетін дамытады. Иә, мектептегі ең қызық мұғалімдер, ең сабағы қызық мұғалімдер ағылшын тілі пәнінің мұғалімдері болып көрінетін маған. Жан жақты мұғалімдер. Өйткені тіл мұғалімдері барынша көп тақырыпты қамтитын болғандықтан сауатты әрі жан жақты болу тиіс сияқты. Мен бір қоса кеткім келіп тұр. Бізде қызығушылық жоғары болғанымен тілді меңгеру деңгейі төмен. Кейінгі зерттеулерде Қазақстан жаңағы жүз неше мемлекеттің ішінде 90-шы орынның кейін орналасқан ағылшын тілін меңгеру бойынша. Меніңше бұған біріншіден жеткілікті бір тілдің, мысалға ана тілінің құрылымын толық түсінбеу себеп сияқты. Өйткені көптеген полиглоттармен сөйлескен кезде тілді жақсы меңгерудің негізгі себебі не деген кезде, сіздің басыңызда бір тілдің құрылымы толық қалыптасу керек. Мысалға сіз таза ана тіліңізді толық меңгеруіңіз керек. Ал билингвалды ортада немесе бір тілге деген, мысалға қазақ тіліне деген, мысалы қазақтар болатын болсақ, сұраныс басқа тілдерге қарағанда қатты қажет болмаған жағдайда меніңше тілдік құрылым адамның басында құрылып үлгермейді. Одан кейін қосымша тілді оның үстіне құрастырған кезде жаңағы айтамыз ғой, түбі цементтен құралатын, не деп айтып жатады? Фундамент. Фундаменті, иә. Сол іргетасы нық болмаған жағдайда онда үстіне құрылған тілдердің барлығы құлап-құлап қала береді, немесе берікпен келмейді. Сондықтан мен айтар едім, жастар болсын, кім болсын, тіл үйренгісі келсе алдымен өзінің ана тіліндегі бірінші міндетті түрде ана тілін жақсылап тұрып меңгеріп алу керек. Иә, ол болмаса іргетасы әлсіз болатын болса, онда басқа тілдерді меңгеру қиын болады. Өйткені сіз салыстыру арқылы үйренесіз екінші тілді. Бірінші тілді сіз кішкентай бөпе ретінде, кішкентай кезіңізден үйреніп, жаңағы тырысып, қанша қателессеңіз де ешқандай сізге сылтау да табылмайды. Ал екінші тілді үйренген кезде сіз барынша салыстыру арқылы үйренесіз. Сондықтан бірінші тілдің орны бұл жерде өте маңызды.
Неге ата-аналар балаларын ағылшын тілінен қосымшаға көбірек береді? Басқа Неге? Сабақтарға қарағанда. Өйткені мектептегі білім жеткіліксіз болып жатыр. Неге ағылшын тілінен сыныпты екке бөліп оқытады? Өйткені тіл меңгеру ол оңай процесс емес. Сондықтан меніңше, не ағылшын тілінің сабақтары сағат саны жеткіліксіз, немесе методикасына бір жаңалық енгізілу керек шығар. Бірақ Айгерім ханым айтқанда, Ердос айтқандай, методикалар бар. Жақсы-жақсы дүниелер бар, мықты мұғалімдер де бар. Өйткені барлығына бір топырақ шашылмаймыз. Бірақ десе де тіл үйрену анау айтқандай қатты оңай процесс емес. Енді грамматикаға байланысты, Ердос. Неге біз грамматикамен үйренбеуіміз керек? Себебі енді осыдан тіпті 60 жыл бұрын осы мәселе қозғалған. Тілді адам қалай үйренеді? Ең бірінші профессор Чомски деген кісі осы тақырыпты қозғаған. Адамға тіл қалай келеді жалпы. Одан кейін грамматика бірінші қалыптасқан нәрсе емес қой. Адамдар бірінші сөйлеп жүрді, кейін грамматика деген нәрсе қалыптасты. Сол сөйлеп жүрген адамдарға қарап грамматиканы алып шықты ғалымдар, тіл мамандары. Бұл жерде мынандай қой. Біз ана тілімізді қалай үйрендік? 8 жастағы баланы алсақ, еркін түсінеді, еркін өз тілінде еркін сөйлейді, жазады алады, оқиды алады, бірақ грамматиканы әлі білмейді. Грамматиканың не екенін де білмейді, грамматикалық терминдерді білмейді. Бірақ ол тілді толық меңгерген адам деп қалыптасты. Деп айта аламыз, тіл ода қалыптасқан. Тура сол сияқты ересек адамда да солай қалыптасады. Бірақ ересек адамдардың өзінің артықшылығы бар және өзінің кішкене қиыншылықтары да болады. Бала мысалға ойнап жүріп үйрене береді. Өйткені оның миында сол тілге арналған жер бос болғаннан кейін тез қабылдай береді. Бірақ ересек адам кішкене жұмыс жасау керек болады. Ол бала сияқты таңнан кешке дейін мысалға оның жұмысы бар деген сияқты жауапкершілігі бар қаншама. Ол арнайы уақыт бөліп сол нәрсені мәжбүрлі түрде дейміз бе, саналы түрде істеу керек болады. Бірақ бәрібір де айналып келген кезде бағанағы профессор Чомски деп айтып жатқаным, одан кейінгі бері қарай Стивен Крашен деген кісі бар, ол кісіден іліп алып кеткен Стив Кауфман деген лингвистер, қазіргі Эй-Джей Хоук деген кісі бар. Осы кісілердің бәрінің бір ауыздан келіскен нәрсесі, адам тілді табиғи тәсілмен, яғни айналасындағыларды көріп, тыңдап жүріп, қабылдап үйрену керек деп айтады. Мысалы, бағана сіздер айтып жатырсыз ғой, шетелге барған кезде, ой, балаларымыз әйтеуір көмектесті деп. Бірақ оның екінші жағы да бар ғой, өткенде бір әзілі Сықақ театрының біреуінде айтып жатыр ғой, біз баламызбен барамыз, ағылшын тілін біледі, осы курстарға бергеніміз үйреніп жүр, мектепте үйреніп жүр деп. Сөйтсек баламыз қарап тұрады дейді шетелдіктердің бетіне, мынау біз үйренген ағылшын тілі емес деп. Тұрсынбектің әзілі ғой, иә. Сол үшін қазір ол кішкентай баланың өзі айтып тұр, ол мынау біз үйренген ағылшын тілі емес деп. Оның себебі не? Соны көбісі ойланбайды мұғалімдер. Оның себебі тіл құлақ арқылы келмеген. Ол жазу арқылы, грамматика арқылы, сөз жаттау арқылы өзіне барынша сіңіргісі келген, бірақ одан ештеңе шықпайды. Айналып келгенде әрбір тіл үйренуші сол listening дейді ғой, тыңдау арқылы үйренуге келмейінше оның тілді меңгер деп айта алмаймын. Себебі кез келген адам тілді білемін деп айтқан кезде ең бірінші ол түсіне аламын деп сенімді болу керек, ол түсіне алатын, одан кейін сөйлей алатын екі нәрсеге. Тілді білемін мен жаза аламын, оқи аламын деген жарамайды. Тілді білемін мен текстерді көрсем түсінемін, бірақ шетелдіктерді түсінбеймін деген ол жарамайды. Ең бірінші тілді білемін деген кезде түсіне аламын. Кез келген американдық, ағылшын, австралиялық болсын, тіпті үндіс болсын сөйлеп жатқан кезде мен қарап отырып не айтып жатқанын қабылдай аламын. Ал қабылдай алу үшін бірнеше сағаттар бойы, бірнеше айлар бойы ол listening, құлаққа жұмыс жасау керек. Сол үшін полиглоттардың арасында мынандай сөз бар. Speaking comes from listening деген. Сөйлеу listeningнен пайда болатын нәрсе дейді. Егер адам көп тыңдамаса, бізде қазір ешкім тыңдамайды тіл үйренушілер. 99% тыңдау арқылы тіл үйренбейді. Егер адам тыңдамаса дейді, ода сөйлеу қалыптаспайды дейді. Сол үшін бізде сөйлеу қалыптасып жатқан жоқ. Кейде айтуымыз мүмкін, жоқ, сөйлеп жатыр ғой мектепте, анау пересказ дейміз ғой, анау мазмұнын айтып жатады текстерін, бірақ ол уақытша ғана. Ата-аналардан мен қазір тыңдап отырған болса түсінеді, уақытша сөйлей бастайды да кейін бәрі ұмытылып қалады. Не үшін? Өйткені іргетас дұрыс қаланбаған, тыңдау арқылы тіл қалыптаспаған. Айгерім, мен келісемін бұл жерде. Listening шынымен де өте маңызды нәрсе. Мен мына жерде бір кеңес айтып кеткім келеді. Listening, мысалы біз айтамыз ғой, listening не арқылы? Ол жаңағы оңай қабылдану, ағылшын оңай қабылдану деген ол бір методиканың бір түрі, comprehensible input деп аталады. Оны ол тек балаларға ғана келеді. Мысалы
Ердуш жаңа дұрыс айтып кетті, кішкентай балаларды нетіп оны ол теория, ну, бәрімізге мәлім ғой, кішкентай бала қалай үйренді, солай сөйлеп кетеді деп. Мысалы, менде өзімде 5 жасар қызым бар. Ол кеш сөйледі 3-4 жасында, бірақ қазір толық сөйлем құрайды, бірақ құрылымы дұрыс емес. Қазақшасы. Орысша. Құрылымы дұрыс емес айтуы мүмкін кей жерде. Ол тағы бір маңызды нәрсе айтқым келіп тұрғаны структура. Мен оқыту керек. Сөйлем қалай құрылу керек екен. Мысалы, менің қызым сөйлемей тұрса, сосын қорықпау керек. Бізде бір үлкен минус ол айтуға қорқамыз. Мысалы, мен қызыма айтсам, так, сен үйреніп ал, сосын қарап сөйле демеймін ғой мен оған. Мен шыдамдылық танытам. Мен оны тыңдаймын. Сол арқылы қорықпай алдымен бастап сөйлесе, сосын үйреніп кетуге болады. Немесе бір шетел өкілдері келсін, бізге біздің тілдің акцентімен амандасса. Біз онымен сөйлеспей, қабылдамай отырмаймыз ғой, біз қуанамыз, қолдаймыз. Жағымды болады, приятно болады. Иә, сол сияқты бізде де қабылдауымыз керек. Біз өзге тілде сөйлесек, ол ұят емес. Сен қате жіберсең, дұрыс айтпасаң, ұят емес. Соны біріншіден бізге ұғу керек. Сосын listening жағына келетін болсақ, қалай тыңдау керек? Біріншіден ол эмоционалды түрде дейді. Кез келген киноларда емес, именно саған ұнайтын актер болса, саған ұнайтын жанр болса. Я? Және не үшін именно сол өзге тілдің фильмдерін тыңдау керек? Себебі онда өздерінің бір идиомалары болады, сөз тіркестері болады. Бір сөз ойындары дейміз ғой, бірдемен меңзеп сөйлеп тұрғанда, әсіресе комедия жанрында. Бірдемен меңзеп сөйлегенде, ол тек сол ұлттың ғана бойында сөздер, оны біз өзге тілге аудара алмаймыз. Ал біз көреміз ғой переводом киноларды. Ол мен түсініп отырам, мағынасы кішкене өзгерген, басқаша. Тіпті кинолардың аттарын алсақ, сіз байқайсыз ба, орыс тілінде мүлдем басқаша аударады. Және бұл дұрыс. Себебі бұндағы мағынасы бізге эмоцияны жеткізу керек сол, сөздерді емес. Соған байланысты болса, бұл бір аудармашылардың сондай бір құпиясы емес, бір несі, мағынасын жеткізу, сөздерді емес, сөздерге мүлдем назар аудармау керек. Тіл үйренудің тиімді жолдары қандай? Жалпы ең оңай тиімді жолдар деп айтайықшы, өйткені қазіргі уақытта әлеуметтік желіде көп жарнамалар, өте көп. Ойбай, мен сен екі айда керемет сөйлеп кетесің, бір айда бүйтесің, 20 сабақ саған жетеді, осы деген сияқты. Соның барлығына бірдей сене беруге болады ма? Мәселен, осы тілді білетін, жетік меңгерген маман ретінде, тіл білетін мықты полиглот ретінде сіздердің пікірлеріңіз қандай? Мен бұлай ескерткім келеді. Әдетте жарнамалар қазір өте көп. Мұғалімдердің кейбір тіл орталықтарының сапасы төмен осындай жағдайда. Өйткені көпшілігіміз жаңағы бір ғана лицосы болып тұрған адамның сөйлегеніне сеніп, бұл мектепте мен оқысам, демек мен жақсы оқып шығам деген секілді бір алданып қалуымыз мүмкін. Жақында өзім де алданып қалдым солай. Өйткені біз алғашқы жаңағы сабаққа барған кезде міндетті түрде жаңағы орталықтан немесе тіл үйретуші адамнан пробный урок дейді ғой, бірінші сабаға. Тегін бірінші сабаққа қатысып көруін сұраймыз. Міндетті түрде. Міндетті түрде солай болу керек. Және сол сабақта ол кісінің методикасының, жоспарының сізбен байланысын тексеріп алар. Ол кісінің тәсілі сізге келе ме, жоқ па деген нәрсе. Ол қалай? Ол біз, мәселен, мен ағылшын тілін мүлдем білмеймін, бірақ үйренгім келеді. Мен нені ескеруім керек? Жарайды, мен таңдадым бір орталықты. Маған сабақ беретін мұғалімді таңдадым. Кездесу, бірінші кездесу тегін болды. Сіз пробный сабаққа қатыстыңыз. Және сол кезде сіз ол мұғалімнің қолында жоспары бар ма? Және дәл сол мұғалім сізге алдағы айларда сабақ бере ме, жоқ па деген ескеріп өткен көп орталықтардың жіберетін айласы, қулығы дейікші. Мықты мұғалімді пробный урокқа жібереді, нашар мұғалімдерді негізгі мұғалім сізге сақтап қояды. Бұл өте үлкен меніңше қастандық десе болатын шығар жаңа адамға. Бұл жолды соттау керек деп ойлаймын. Өйткені сіз алданып жаңағы мықты мұғалімге барам деп ойлайсыз, бірақ басқа әлсіз мұғалім сізге қойып қояды. Ол мұғалімде не сізбен жаңа методика сәйкес келмеуі мүмкін, алғашқыда сіз таңғалып, о, мен керемет болып деп шабыттанған кезде сіздің бүкіл үйренемін деп барған ниетіңізді су сепкендей басуы мүмкін. Мұғалім, методика, одан кейін? Сосын әр мұғалімнің сабағында тиісті жоспары бар ма, соған назар аудару керек. Өйткені кейбір мұғалімдер кітапты ғана алып келіп, осы кітаптың екі бетін оқимыз деген секілді ғана оймен болуы мүмкін. Жоқ, олай болмайды. Сабақтың алдында жаңағы негізгі сөздік қоры, сабаққа дейінгі жаттығулар, сабақ кезіндегі жаттығулар және сабақтан кейінгі сол тақырыпты бекітетін жаттығулар деген секілді өзінің методикасы болу керек. Өйткені жай ғана тілді меңгеріп алып, мысалға мен жапон тілінде сөйлей аламын, иә? Мен бірақ жапон тілінен сабақ беруге дайын емеспін. Мен жапон
жапон тілінің сабақ беру методикасын үйренген жоқпын. Сол секілді сіз жай ғана сөйлеп алыңыз, ол мұғалім болуға жеткіліксіз. Сіз сол методиканы үйрену керексіз, сол нағыз майданнан өту керексіз. Ал біздегі орталықтардың көпшілігі жіберетін қателік, жаңа 3-4 курстың студенттерін алады да, бұл жақсы сөйлейді, демек бұл жақсы сабақ береді деп аласады. Ал қарапайым халық білмейді ғой, ол қандай адам екен. Алдын атта қалады, одан кейін ақшасы суға кетеді, одан кейін уақыты зая кетеді, артынан жарайды, мен қолымнан келмейтін нәрсе екен, мен оқымай қояйын деп қала береді. Өзін кінәлап қалып қалады. Иә, барлық кінә менде екен деп ойлайды. Иә, мен мына жерде келісемін сізбен. Тілді үйреніп алған адам үйрете алады деген сөз емес. Өйткені тілді үйреніп алу, мысалға былай деп айтайықшы, бір адам, олардың жағдайы бар дейік, отбасы, қаржылай шетелдікке баласын беруге де жағдайы бар, сөйтті де бір жыл бойы, үш жыл бойы бір шетелдің артынан қалмай баласын соған сабағына отырғызып, иә, сол жерде әрине ода біріншіден шетелге және шығып тұрады ол отбасы дейікші. Ол бағана айтқаным, көп тыңдағаннан кейін, шетелдік көріп жүргеннен кейін ода мотивация бар, қызығушылық бар, әрине үйреніп шығады. Одан кейін сондай кісілерді аламызда біз, міне мына осындай жасында тілді мұнша уақыт үйреніп алған деген сияқты, сөйтіп шынымен де курстарда сабақ беріп жүреді, жақсы сөйлейді деп, ол мүлдем жеткіліксіз. Өйткені методика, ол том-том кітаптар жазылған методикада, бағана зерттеген кісілер тәжірибелер өткізген, оның да бірнеше түрлері бар. Соның мысалға біздегі қазір өкінішке қарай ең таралған түрі, мұғалімдерде мынандай түсінік бар ғой, бізде грамматика білмесе қалай сөйлейді деген. Сонда біз жаңадан келіп отырған балаға, ол бүгін міне бірінші сабақ past simple өтеміз деп айтуы мүмкін. Ал біздің адамдарда бәрінде past simple, present simple деген нәрселер әбден мезі болдық дейді ғой. Әбден мезі болды, сол, иә. Оны қайталағысы келмейді ол. Кеше ғана бір студентім айтып жатыр, сіздің сол тегін жобалар өткіздім дедім ғой, сол жерден тілді 35 жастамын дейді, айтпақшы 30-дан асқандар тыңдап отырса үйрене алады, тіпті 70 жаста болса да. Сөйтіп мен тегін сабағымды үйренген, біраз бір айдың ішінде біраз нәрсе үйрендім, сөйлей бастадым. Сөйтіп біраз уақыт сіз курс ашпай кеттіңіз дейді. Сөйтіп мен екі айда адвансқа жеткіземін, 4000-5000 сөз жаттайсыз да, сіз екі айдың ішінде адванс деңгей боласыз деп айтқан бір кісіге тіркелдім деді. Сөйтіп тіркелсем, өзі көп тіл білемін деп айтты, шетелде тұрамын деді. Сөйтсем қайтадан subject verb, present simple, мына жерде to be жіктеледі деген, сол мектептегі нәрселер қайталанып жатыр деді. Содан бірден мә, мынау сіңбеді маған деді, үндемей тастап қоя салдым, ақшамды да сұраған жоқпын, сол күйі қалды деді. Сөйтіп қайтадан мен де келіп орта деңгейде курсқа тіркеліп жатыр. Тіл үйренудің тиімді жолы. Тиімді жолы. Енді сіз грамматика қажет жоқ деп отырсыз ғой, не сұнасыз? Бірінші, бәріне қуанышты жаңалық айтайын, тіл үйрену өте жеңіл. Байқадыңыздар ма, Димаштың фанаттары дейміз ғой, Димаштың жанкүйерлері 70 жасқа келген кісілер де тіл үйреніп жатыр. Өткенде инстаграмда мен тікелей эфир жүргізіп сұрап жатырмын, 70 жаста, бірақ қазақ тілі және біле жүрейік, қазақ тілі қиын тілдердің қатарына кіреді. Қопармалы дейді ғой, жалғау, мысалы кітап деген сөз алса, қаншама жалғаулар жалғанады. Қай жерде тұрады сөйлемі, сол жерде кітапты кітапқа, кітаппен кітаптан, кітаптар, кітабым, кітабың жіктік, септік, барлық жалғаулар. Оны шетелдік үшін оны түсіну өте қиын, ең қиын нәрсе. Бірақ ағылшын тілі ондай емес. Ағылшын тілі, бағана қуаныш жаңалығы негізі осы, ағылшын тілі жеңіл тіл. Ағылшын тілінде book деген сөз өзгермейді, ол қайда қойсаңыз да book болып тұра береді. Бірақ соны қиындатып жүрген бізде грамматикалық подход. Ал жеңілдететін нәрсе, бағана сіз айтып кеттіңіз әйгерім, сөздерді емес, сөйлемдерді, құрылымдарды беру. Өте оңай, өте жеңіл. Бір нәрсені істегім келеді десе, мысалға I want to қысқартып I wanna, адамдар бәрі help дегенді біледі ғой бәрі. Оған бірінші келіп отырған нөлден бастаса да I wanna деген, бір нәрсені істегім келеді деген сөз, I wanna help, көмектескім келеді деген сөз десе, ол бірден сөйлегім келеді деп айтшы десе, ол I wanna speak деп айтады. Мен 33 жасқа дейін, осы әлі күнге дейін, сол to be дегенде қажеті қолданатын әлі үйренген жоқпын, шын керек. Шетелге шыққан кезде өзім қалай дұрыс деп есептеймін, солай сөйлей беремін. Ең басты сөздерді орын-орнымен қоямын да, оған түсіндіріп, пытырлатып айтамын, ол мені түсініп алады. Оған күлмейді, оған ешқандай бір пікір білдірмейді, сенікі дұрыс емес деп айтпайды. Ең басты ол мені түсінеді. Яғни сіз айтпақшы, мен ол жерге анау туды қай жерге қоямын, биді қай жерге қоямын, ананы қайда қоямын деп отырсам, мен оған түсіндіре алмай сол жерде қалып кетемін да. Сол үшін мен ойымды жинақтап аламын да, сөздерді кезек-кезек қоямын да.
бұра керек. Сол үшін айтып қой, жаңа listening көмектеседі, ол киноларды көру керек. Киноларды да дұрыс көре білу керек. Және дұрыс таңдай білу керек. Таңдай білу керек. Мен жаңағы айтқанда жақсы көретін. Екіншіден, бізде бар ғой, киноны қой қоямыз да, субтитр орысша қой қоямыз. Жалпы адамдар кішкене жалқауға келеді. Олар орыс субтитрін қой қойса, орысша оқып отыра береді, болды. Сондай ғой, ми автоматты түрде орысшаға көз түсіп кетеді. Иә, ол дұрыс емес. Ағылшынша кино көріп жатсаң, ағылшынша субтитр қой қойуға болады. Немесе алып тастау керек оны. Ағылшынша субтитрді оқу арқылы біз сөздік қорларын дамытамыз. Және қажет емес оны тоқтатып, соған зейін бөлуге мен мынаны білмей қалдым деп жалпы мағынасын ұғып отыру керек. Сол кезде сөздік қоры дамиды. Қанша тіл білсең, сонша елдің мәдениетін ашқанмен тең деген де әдемі сөз бар ғой негізі. Сіз енді 5 тіл білесіз, е? Жарайды, біз енді орыс мәдениетін, ағылшын мәдениетін білеміз дейікші. Сіз 5 тіл білесіз. Жалпы Жапон мәдениетін, бағана айтқан өзіңіз Қытай мәдениетін, Құдай қаласа неміс мәдениетін зерттеп көріп біліп жүрсіз бе? Өйткені тіл үйрену арқылы сіз сол елдің ішкі әлеміне енесіз ғой. Айгерім ханымның бір мысалымен байланыстырым келіп отыр. Иә, сіз тіл үйренген кезде екінші бір қажет дүние ол сол тілге, сол тілдің мәдениетіне, сол тілде сөйлейтін адамға деген бір жақсы бір байланыс, не махаббат болу керек. Әрине, мен енді ғашық болып құлай сүй демеймін, десе де мысалға Брэд Питт болсын ба, немесе Хаяо Миядзаки болсын ба, сол секілді бір маңызды бір тұлғасына жақындық тапсаңыз, байланыс тапсаңыз, онда сіздің тіл үйренуіңіз оңайырақ болады. Мысалға сіз аниме көретін жастардың жапон тілін тезірек меңгеруі секілді. Кез келген мұғалім өзінің сабағы кезінде сол елдің мәдениетімен байланыстырып берсе, ана құрылым қызығырақ болады. Ол жай ғана тек қана тек қана тілді бір құрылым секілді жаттап алу емес, ол түрлі түсті, қазыналы, өте үлкен дүние. Соның барлығын меңгеру өте маңызды. Әрі жаңа айттыңыз ғой, басқа тілдерді үйренген кезде мен айтар едім, қазақ тілді спикерлерге мысалға біздің көрермендеріміз сондай болса, қазақ түркі тілді халықтардың тілінен бөлек жапон корей тілдерін үйрену оңайырақ болады. Өйткені көпшілік бұл дүниені таңғалады, ол жапон корей тілін айдаладағы тіл. Түркі тілдес мемлекеттердің халықтардың тілінен гөрі жапон корей тілін үйрену. Қатар, жапон корей тілдерін үйрену де оңайырақ. Неге? Қойыңызшы енді. Тура солай. Өйткені кезінде мынандай бір гипотеза бар лингвистердің арасында. Алтай халықтары деген үлкен халықтар тобы болған. Және пәлен жыл бұрын ол халықтар жан жаққа ыдырап кеткен кезде жапон корей де сол Алтай тауларынан тараған топтың бірі. Кезінде ыдырап қалған және олардың сөйлеу функциясы жаңағы таңбалары басқаша болған, бірақ сөйлеу логикасы құрылымы бір. Неге? Мысалға жапон тілі мен қазақ тілінің сөйлем құрылымдары бірдей. Аудармашылар ілеспе аударып жатқан кезде сөйлемнің басын аяғына айналдырады. Мысалға орыс ағылшын тілдерінде сіз сөйлемнің баяндау үшін күту үшін соңына дейін күтесіз, немесе тоқтауышты күту үшін біраз ойланып бірақ аударасыз. Ал жапон тілінде, қазақ тілінде қалай? Тура солай. Мысалға мен мектепке барамын деген кезде мен мектепке барамын, иә? Мын деген жіктеу бар, одан кейін мектепке деген бар септігін жолға бар. Жапон тілінде ватаси ва гакко ни икимас. Мен мектепке, жаңа гакко ни деген жан, мектепке деген. Ики мас бара мун. Тура осы секілді, яғни сіз құрылымның бірдей екенін көрсеңіз, жан грамматикалық үйрену тәсілінде аса бір үлкен қиындық көрмейсіз де, бірден сол тілге үйренген. А, бұны тура қазақ тіліндегі осы нәрсе екен ғой дейді. Кім бір тілді біледі, ол сол екінші тілді үйрене алады. Өйткені ол сөйлей алады ғой, сөйлеп жүрген адам. Бір тілде ойлап жүр өзінің ана тілінде, оның қабілеті бар деген сөз екінші, үшінші тілдерді үйренуге. Және Ердан айтып өттіңіз ғой бағана, бірақ ол advanced деңгейде сөйлегім келеді деп қазақ тілінде ойын толық жеткізе алмай отырса, иә, ол екінші тілде де шорқақтау болады, бірақ ол түсініп кетеді, ол сөйлеп кетеді аяғында. Бірақ бізге тіл не үшін керек? Ең бірінші қайтадан айтамын, ол мәліметтерді қабылдау үшін ғой ең бірінші. Подкаст тыңдаймыз, кино көреміз, немесе кез келген пайдалы болсын қандай нәрсе көрсек те біз бірінші қабылдауымыз керек. Одан кейін бізге біреу келіп сөйлеп бір нәрсе сұрап жатса, біз байланыс орнатып жауап беру. Сол үшін сөйлеуден де маңыз тұратын нәрсе ең бірінші қабылдап үйрену. Өйткені әр тіл, бағана сіз Айгерім айтып өттіңіз ғой, әр тілдің құрылысы әртүрлі деп. Мысалға кеше ғана Инстаграмда бір мысал келтіріп жатырмын. Яндекс жүргізушісі маған хат келіп тұрды, күтіп отырсам. У меня колесо спустило деп. И ойлап отырмын, орыстар спустило, төмен түсіп кетті деп айтады. Қазақтар дөңгелегім төмен түсіп кетті деп досыма хабарласпаймыз ғой, досымызға. Біз не дейміз? Дөңгелегім жел шығып кетті. Жел шығып кетті, жарылып қалды деп айтамыз. Дөңгелегім жарылды дейміз. Ал жарылды деген explode деген. Енді ана тілді, сөзді жеке-жеке жаттап үйренетін адамдар қалай ойлайды? Explode деген сөзді білсе, ол my tire мысалы дөңгелек exploded деп айтуы мүмкін, жарылып кетті деп. Өйткені ол тікелей аударма жасап жатыр. Ал ағылшындар оны
flat деген сөз, тегіс деген сөз ғой. I got a flat tire дейді. Tire деген дөңгелек. Сонда менің дөңгелегім тегіс болып қалды дейді. Үш түрлі айтып жатыр. Я немесе асықпа деген кезде don't rush деп тура аудармаймыз. Take your time дейміз. Сөйтіп әр тілдің өзінің құрылысы басқа болғаннан кейін әрине бізге қайтадан бағана бірінші айтқаным тыңдау арқылы native speaker дейміз ғой, шетелдердің өзіне қарап отыру арқылы үйренеміз қай ситуацияда не айтатынын. Бірақ тыңдау дегенде де бір мұғалімдер айтады, кино көріңдер, пайдалы TED-ті тыңдаңдар, TED Talks деген бар ғой, қиын ғылыми тақырыптарды қозғап жататын, соны тыңдаңдар пайдалы деп төменгі деңгейге береді. Ол өте өте үлкен қателік, өйткені тыңдаудың да өзінің техникалары бар. Мен 5-6 техникасын әдетте беремін студенттерге. Мысалға мен қазір кішкентай балаға келіп, бүгін 4 жастағы балаға келіп, бүгін президентіміздің несі жолдауы болды деп соны айтып бермеймін ғой. Неге? Өйткені қабылдамайды, оның сөздерін, терминдерін тіпті ой өрісі оған әлі жетпейді. Тура сол сияқты тіл үйреніп жатқан адамның ол бала сияқты, оған төменгі деңгейден бастап беру керек тыңдайтын нәрсенің өзін. Яғни мультфильмдердің, кинолардың оңай бөліктерін деген сияқты. Жоспар бар ма? Кітаптың да түрлері болады. Бағана жоғарыда атап өткен мықты нелер, лингвистер, поликлоттар, олар кітапты да бөліп айтатты. Мысалға кітап бар, ертегілерді, оңай оқиғаларды бір текстермен жеткізетін. Немесе кітаптар бар, сол тіл үйренуге арнайы құрылған сол English File сияқты. Оның бірінші бетін сіздер қазір тыңдап отырған кез келген адам келсе де бірінші бетін ашқан кезде elementary. Ананың ішінде қаншама жазулар, қаншама түрлі түсті жаттығулар, 1-2 сандар, 1-2, 3-5 деген сияқты. Оны сен бірінші тақырып алғаннан кейін артына барып сен аудиосын табуың керек, одан грамматикалық бөлігін табуың керек. Мен бір адамды көрмеппін, English File-ды оқып бітіріп шыққаннан кейін міне деңгейім elementary-ді бітіріп шығып едім, міне қазір pre-intermediate-ді жақсы түсінемін, жақсы сөйлеймін деген сияқты. Керісінше әр тақырыпты өткен сайын қиындай береді, бір күн ол нәрсені тастап кетеді. Сол үшін біз айтамыз, негізді іргетасты студентке қалап берген кезде барынша жеңіл нәрселермен, бағанағындай көңілді қызықты мультфильмнің бір бөліктерімен, немесе ертегілер сияқты қысқа-қысқа, өте көп қой сол мамандардың жазып жатқан сондай кітаптарымен. Мысалға мен естігем, жапон тілін үйренетін кітаптар өте артық, ондай нәрсесі жоқ деп төменгі деңгейге. Және араб тілін үйренетін кітаптарды мен өз қолыма алып оқығаннан кейін білем, артық English File сияқты мына жақта бетіп жатқан үлкен бір кітап ашсаң, ми автоматты түрде отказ дейміз ғой, бас тартады ана кітаптан. Сол өзіңді мәжбүрлеп оқисың. Бұл жерде меніңше екеуіңізге дұрыс секілді, өйткені бұл үйренушінің мақсатына байланысты ғой. Үйренуші жай сөйлегісі келетін болса, әрине осындай ең оңай тәсілдерді үйрену түрде үйретеді. Ол жақсы, бірақ егер үйренушінің мақсаты IELTS тапсыру, шетелге академиялық бағытта оқу болатын болса, ол English File секілді методикалық негізделген ағылшын тілін құрылымдап жаңағы эссесін жаздыру, әбден кәсіби деңгейде түсіну, оқу дегенді меңгертетін дүниелер өте қажет. Мысалға жапон тілінде де сондай, мен оқыған Марогото, ол қарапайым сөйлеу, коммуникация құру қабілеттерін дамытады. Ол өте қызық, өте жақсы, ыңғайлышылған. Бірақ оның Миннано Нихонго деген күрделі түрі бар. Суреттер аз, көңілсіз, сондай бір. Бізде бар жапон тілі, қытай тілі, кәріс тілі. Сол кітаптарда, ол кітап ол жеке емтихан тапсыруға. Демек, түйін, тіл үйренемін деген адам бірінші өзіне нақты мақсатын анықтап алу керек. Ол қандай бағытта сөйлегісі келеді, кіммен араласқысы келеді, қандай деңгейде үйренгісі келеді. Одан кейін барып өзінің таңдауын жасаған дұрыс. Енді бірінен қорытынды ретінде сұрақ қояйыншы. Енді қорытынды ретінде бір сауал қояйыншы. Қазір көп дүние ақшаға байланысты. Яғни пайдасы мол жерде көп адамдар жүргісі келеді, сол бағытта жұмыс істегісі келеді. Тіл үйренген адам бай адам деп айта аламыз ба? Енді ол рухани жағдай емес, материалдық жағдайын айтайықшы. Қорытынды. Бірнеше тіл үйреніп жүрген адам ретінде, бұл маған көп мүмкіндіктер берді. Мысалға, менің сол тіл білуімнің арқасында мен бірнеше шетелге тегін барып келдім. Үлкен лауазымды кісілермен сұхбат алуға мүмкіндік болды. Жұмыста маған көбірек мүмкіндіктер бар, есіктер ашылды. Әрине, мен жаспын әзірге, миллиардер болып кеткен жоқпын, бірақ десе де, мені рухани, физикалық түрде қамтамасыз ете алатын дүниеге айналды десем болады. Сіз емін-еркін кез келген мемлекетке өзіңіз тілін білетін барып, қалаған жұмысты істеуге қабілетіңіз бар. Қалаған жұмыс деп айтуға дұрыс келмейтін шығар, өйткені мысалға мен Жапонияға барып дәрігер бола алмаймын, мен Жапонияға барып өзіңіздің салаңызға байланысты журналист болуыма мысалға болатын шығар. Керемет. Бірақ осы ғой. Тура сол нәрсе айтып тұрмын. Көп тіл білген сайын көп мүмкіндік, көп ақша, көп пайда түседі орасы. Ердос. Енді мен жеке кәсіпкер ретінде қарастырсам болады, себебі өзім жеке курсым бар. ТТТ методикасы бағана тілді табиғи тәсілмен үйрену. Менде қаржылай миымдағы негізгі проблема қаржылық проблема емес. Өйткені ол нәрсе мен қалай көбірек жұмыс жасаймын, солай көп кіріс менде.
бағана сіз айтқандай шетелге тегін шықтым. Менде де бірнеше рет шетелге шығып келдім, бірақ менде ол кезде ақша болмаған. Бірақ шет тілдерін білетінмін. Катарға барып келдім, тағы араб елдеріне, араб тілін үйреніп жүрген кезімде. Сол елдерге барып, жұмыс істеп те келдім сол жақта. Бірақ байқағаным, қай жерде жүрсеңіз де, тіпті ең аяғында сіз барып бір ресторанда не дейді, даяшы болып жұмыс жасасаңыз да, сіздің қосымша тіл білуіңіз ол жерде бағаланады. Мысалы, шетелде мен жұмыс жасаған кезде мен қосымша тілдерді білгенім үшін әр тіліме ақша қосылған. Керемет. Ей, бәрі қасымда филиппиндер, басқалар қызыға қарайтын, сенде қосымша тілдеріңе ақша түседі деген сияқты. Керемет. Немесе жан-жақтан қонақтар келіп жатқан кезде солармен жұмыс жасаймыз ғой, сол кезде бірнеше тілде адамдар келеді, менде мүмкіндік көбірек болатын көп адамдармен жұмыс жасауға. Ал олармен жұмыс жасаса, ол кезде енді біз чивы деген қазақ тілінде қалай айтушы едік? Рахмет ғой енді. Иә, иә. Шайпул дейміз ба? Сөйтіп ол жерде енді үлкен ақша ғой, доллармен беру мүмкін, дирхаммен беру мүмкін. Сонда менде көбірек болатын, себебі көп тіл білемін, көп адаммен араласамын деген сияқты. Жақсы, тамаша. Тамаша қорытынды. Тамаша қорытынды. Мен айта кетер едім, бұл қаржылықтан бұрын менде басты мақсат жалпы шет тілдерін мектепте ашу, иә, оқыту. Ол біздің жас балаларымызға шет тілін білу арқылы жаңа жол ашу. Оларға, мысалы, мен бір 10 жыл бұрын ба Кореяда болғанда бір университетте маған айтқан русский через английский дейді ғой, ағылшын тілі арқылы орыс тілін үйретесің бе деп. Сол кезде мен ойымда ойладым, қалай мен бөтен елде еңбегімді сіңіріп жүрем, мен өзім Қазақстанда жұмыс істемеймін бе, мен өзім Қазақстанда бір дамытпайым ба тілдерді деген сияқты ой сразу келді менде. Мен ең басты мақсатым сол балалар шет тілін білсе екен. Тамаша, енді біздің мақсат бұл жастардың тілге деген қызығушылығын, шет тілдеріне деген сауаттылығын ашу. Осы бағытта керемет тақырып қозғадық. Және маған бір ғана дүниені айтайыншы, жалпы 70 жасқа толған президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы бірнеше тілде емін-еркін өзінің әріптестерімен сөйлесе береді. Бұл енді 20 жасар, мамаса 30 жасар жастың кәдімгі бір мотивациясының оянуына өзінің септігін тигізетін сияқты. Сол үшін тіл үйренейік, өйткені қанша тіл үйренсек, соншама елдің есігі ашылары сөзсіз. Сіздерге көп рахмет, уақыт бөліп келгендеріңізге. Рахмет шақырғандарыңызға.